Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге Нұрлыбек және Газ ремонт сервис компаниясы. Бүгін біз сіздерге кір жуғыш машинаның есігінің ручкасын қалай ауыстырамыз, соны көрсететін боламыз. Достар, егер біздің сіздерге беретін ақпарат пайдалы болатын болса, біздің каналға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар және біздің каналды достарыңызбен бөлісіңіздер. Себебі біз тұрмыстық техника жөндеу саласының маманымыз. Алдағы уақытта біз сіздерге тұрмыстық техника жайлы қызықты әрі пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламыз. Достар, бізге қазір сервиске кір жуғыш машинаның есігін алып келді. Есігі сынған, біз бұны шештік, мына өздеріңіз көріп тұрғандай. Қазір бұны біз шешіп алатын боламыз. Мына біздің ағын тартатын болсақ, бізде мынау алынады. Мына бұл жерде сынған, ручкасы сынған, алдын клейлеген. Біз қазір бұның орнына өзімізде мына жаңа ручка бар. Осы жаңа ручканы салып жинайтын боламыз және сіздерге көрсететін боламыз. Достар, біз қазіргі кезекте ручканы жинайтын боламыз. Мына крючок бізде. Осы крючокқа мына пружинаны мына дәл осылай қоямыз. Нәтижесінде біз мына жерге біз ручканы қоямыз. Ручканы қойып, дәл осылай төмен қарай түсіріп нені. Біз енді орнына мына темірді қайта салатын боламыз. Міне, осылай саламыз. Ендігі кезекте біз бұны, достар, бізде бір осылы айланып тұрады. Міне, бізде мына жерде екі орны бар, осыны ілгішек бар. Мына пружинаның осыны біз асты жағына, астыңғы жағына іліп, қыстырып қоятын боламыз. Бізде ручка мынау әйнектің ішінде қалу керек. Әйнектің ішінде қалу керек ручка. Ал осыны егер біз нені дұрыс қоймасақ, мына астыңғы бөлікте ілініп қалу керек. Осылай біздің ручкамыз, мына өздеріңіз көріп тұрғандай, мына осы астыңғы бөлікке ілініп қалу керек. Енді кезекте осылай біз орнына қойып жинайтын боламыз. Құрметті көрермендер, біз қазір салдық, бәрін орнына қойып алдық. Нәтижесінде біз тексеріп көретін боламыз. Дәл осылай басып тұрып ручканы басып көреміз төмен қарай. Біз басқан кезде мына крючок не қарай жылжу керек, жіберген кезде қайту керек. Міне достар, дәл осылай болу керек. Енді бізде, достар, біз қазір мына жерде шұрттардың бәрін қатырдық, құдай қаласа соңғысын қатырып болдық. Міне бізде мына ескі ручка сынған ручка, біз жаңасын қойдық. Міне біздің ручка жақсы тамаша жұмыс жасап тұр. Кір жуғыш машинаның есігі. Достар, біздің каналға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар. Ешқандай тұрмыстық техникаларымыз бұзылмасын. Сау болыңыздар.